Барлықтарыңызға қайырлы күн. Бүгін мен сіздермен қамыры өте жұмсақ шығатын және жаюды қажет етпейтін балды торттың рецептісімен бөлісемін. Ең алдымен ыдысымызға 4 ас қасық балымызды салып, баяу отта араластырамыз. Осындай көпіршіктер пайда бола бастаған кезде 1 шай қасық ас содасын саламыз. Енді сары майымызды саламыз. Сары майымыз толықтай ерігенше баяу отта ұстаймыз. Балымыз суығанша 3 жұмыртқаны жарып араластырып аламыз. Оның үстіне қант қосып, миксермен жай жылдамдықта араластырамыз. Балымыз суыды, енді ыдысымызға құйып, тағы бір рет араластырып аламыз. Онымен қопсытқышты араластырып, електен өткізіп қосамыз. Оны жан-жаққа шашырап кетпес үшін алдымен миксерді қоспай араластырып аламыз. Қамырымыз аздап сұйық болып қалғандықтан тағы да 2 ас қасық ұн қостым. Біздің қамырымыз сұйықта қоюда емес, осындай орташа сұйықтықта болады. Өзіңіз қалаған фольга немесе пергамент қағазын алып, дөңгелек форма жасап аламыз. Дөңгелек форманы мен секілді пирогтың формасымен жасап алсаңыздар да болады, немесе карандаштың көмегімен тарелканың немесе пирогтың формасын алып сызып алсаңыздар болады. Фольга пергамент қағаздарымызды кесіп алдық. Енді қамырымызды теңдетіп, бәріне бөліп, салып шығамыз. Әрқайсысына шамамен 2,5-3 ас қасықтай кетеді. Менде 9 кор шықты. 180 градуста 6,5-7 минутта пісіріп аламыз. Енді кремін дайындаймыз. Мен кремді сливкиден дайындадым. Менде виппак сливки. Ең алдымен 400 мл сливкиді жай жылдамдықта миксермен араластырып аламыз. Біраз араластырған соң, қант ұнтағын немесе қантты біртіндеп қоса отырып, кремімізді араластырамыз. Және өз қалауыңызша қойылтылған сүт қоссаңыз да болады. Креміміз дайын. Корждарымыздың қалыңдығы осындай болып шығады. Бір коржыда торттың сыртын қаптауға алып қойсаңыздар болады. Кремдерді барлық коржға теңдетіп салып шығамыз және сыртын қаптауға аздап алып қаламыз.
кремімізді жағып болдық. Енді қалған бір коржды үгітіп немесе печеньенің үгітіндісін торттың бетіне және сыртына сеуіп шығамыз. Біздің балды тортымыз дайын. Өте жұмсақ әрі дәмді болып шығады. Сіздерге де жасап көруге кеңес беремін.